Жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырайық. Бүгін мемлекеттік хатшы Ерлан Қаринның төрағалығымен өткен жастар саясаты жөніндегі кеңес отырысында қоғам дертіне айналған лудоманияға қарсы іс-қимыл аясында заң шығару және нақты жұмысты үйлестіру мәселелері талқыланды. Осы орайда жиында кеңес мүшелері қазіргі уақытта әзірленіп жатқан заңсыз ойын бизнесмен лудоманияға қарсы іс-қимыл жөніндегі кешенді жоспарды әзірлеуге қатысты өз ұсыныстарын белгілеген болатын. Сонымен бірге бұл мәселеге қатысты заң жобасы парламент мәжілісі депутаттарының қарауында. Ұлттық құрылтайдың үшінші отырысында мемлекет басшысы жауапты органдарға нақты тапсырма жүктеді. Оған сәйкес парламенттің қазіргі сессиясында депутаттар лудоманияға қарсы жеке заңды қабылдауы тиіс. Біздің де бүгінгі міндетіміз заңсыз ойын бизнесмен лудоманияға қарсы кешенді жоспарды пысықтау. Жыл сайын бұғатталатын интернет казинолар мен заңсыз букмекерлік сайттардың санын 4,5-тан 7,000-ға дейін жеткізу, яғни 72%-ға көтереміз деп отырмыз. Бұрын енді 30 күнге дейін бұғатталатын болса, осындай заңсыз сайттардың, онлайн казинолардың сайттардың нелері, қазіргі кезде ол 1-2 күн ішінде бұғатталады. Бұдан бөлек отырыста 2023-2029 жылдарға арналған мемлекеттік жастар саясаты тұжырымдамасына өзгерістер мен толықтырулар енгізу мәселесі қаралды. Сондай ақ биылға арналған Қазақстан жастары атты жыл сайынғы ұлттық баяндаманың құрылымы да талқыланды.